Шымкенттегі Гранд Прага мейрамханасында орын алған қанды қылмыстың алғашқы сот отырысына келгендер аз болған жоқ. Олардың басым бөлігі жәбірленушілер. Алада мөлімен аяқталған істің күдіктілері сотқа уақытша ұстау абақтысынан онлайн режимде қатысты. Қылмысты көрген куәлер де өз шындықтарын қашықтан айтты. Ғани келіп менің кеуімнен басқа бір жігіт келуге болатынын сұрады. Кеуім оған келсін деді. Сол кезде бір жас жігіт келді. Ол бәрімен амандасты, тіпті менің кеуімді құшақтады. Содан кейін кеуім отыра беріңдер, қазір келемін деді. Олар сыртқа шықты. Бірнеше минуттан кейін мен құрбым екеуміз әжетханаға бардық. Әжетхана екі қабат төмен орналасқан. Бірнеше минуттан кейін жоғары көтерілдік. Администратор қыз жылап тұрды. Олар мені кіргізбеді. Мен атыстың дауысын естіген жоқпын. Оқиға орында болдым деген бұл келіншек өзін жәбірленушінің әйелім деп таныстырды. Сөзінше жарақат алған оның күйеуі әлі де ауыр халде жатыр екен. Айта кетейік, Гранд Прагадағы атысына қатысты соттағы куәлердің екеуі әйел. Күйеуім тіпті екі минутқа далаға да шыға алмайды. Оның жағдайы өте ауыр. Күніге қызуы көтеріледі. Ол ұйқылы ояу жатады. Тіпті мүлдем денесін көтеріп, отырады алмайды. Еске сала кетейік, сұмдық жағдай былтыр тамыздың 10-да орын алған еді. Шымкент қаласындағы Гранд Прага мейрамханасында атыс болып, соңында бір адам ажал құшқан. Тағы бірі ауруханада жатыр. Аташулы істегі былықтың бәрі мұнымен бітпейді. Алты бап бойынша қозғалған қылмыста өзін-өзі өлтіруге жеткізу және жалған ақпарат тарату айыптары да бар. Өлтіру және кісі өлтіруге қатысты 3 адамға қатысты қылмыстық іс және де жалған ақпарат тарату әлеуметтік желілер арқылы. Сондай-ақ қару қолдану, қаруды заңсыз иемденіп алып жүру, тасымалдау сол қылмыстық бойынша сол іс сотталушыға да қатысты айып тағылған. Ал төртінші сотталушымызға қатысты ол жалған ақпарат тарату және адамды өз-өзіне өлтіруге жеткізу. Айта кетейік, соты басталған қылмыстық іске қатысы бар күдіктілер түгел ұсталған жоқ. Бір күдікті әлі іздестірілуде. Қаланың бас полицейі оны бұған дейін Қазақстан ішінде деп мәлімдеген болатын. Назерке Күбасова, Абзал Тұрабеков, Алматы телеарнасы, Шымкент.